Бәріңізге ассалауму алейкум. Егер сіз 30 күн бойы наннан бас тартсаңыз, қандай өзгеріс болады? Қосымша салмақтан арылуға көмектеседі. Нан, әсіресе ақ нан, калориялар мен көмірсуларға бай. Егер сіз оны көп жесеңіз, онда ол ерте ме кеш пе артық салмаққа әкелуі мүмкін. Диетологтар артық салмаққа бейім адамдарға ақнан жеуге кеңес бермейді. Сонымен қатар дәрумендер мен басқа да пайдалы компоненттер өндіріс кезінде онымен өле бастайтынын атап өткен жөн. Егер жоғары сұрыпты оннан жасалған нан туралы айтатын болсақ, онда оның гликемиялық индексі ең жоғары болады. Бұл нанның ерекше түрі ең қоректік болып саналады. Асқорту жүйесінің жұмысы жақсарады. Адамның асқорту жүйесінің ең нашар өңдейтіні бұл ақ нан. Өңдеу аяқталғаннан кейін нан денеден ұзақ уақытта шығады. Адам ақ нанды жегенде оның асқазанында көп мөлшерде шырыш пайда болады. Бұл көбінесе патогендік микрофлораның дамуын тудырады. Тері сау көрінеді. Ақ нанның құрамында көп мөлшерде глютен бар. Бұл адам терісінің күйіне теріс әсер етеді. Диетадағы нанның көп мөлшері адамда безеу пайда болуына әкеледі. Көмірсуларға тәуелділік біртіндеп жойылады. Адам ағзасына әрдайым көмірсулар қажет. Бұл адам кем дегенде 30 күн бойы олардан бас тартқан жағдайда дене оларсыз өмірге үйрене бастайды. Бұл бүкіл адам ағзасына жағымды әсер етеді. Қартаю процесі баяулайды. Егер адам ақ нанды жемесе, онда ол өз құрдастарына қарағанда әлдеқайда жас көрінетіндігі анықталды. Оның терісі серпімді, жеңіл болады. Безеулер және басқа да бөртпелер біртіндеп жоғалады. Міне, осы себептерге байланысты ақ наннан бас тарту немесе шектеу адамға пайдалы болып келеді. Ал сіз нанды көп жейсіз бе? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын. Thank you.